Ассаламу алейкум, құрметті телекөрмен, эфирде онлайн радио бағдарламасы аптайналып өздеріңізбен қайта жүзескемізге дән ризамыз. Енді бүгінгі хабарымыздың негізгі тақырыбы Кентау қаласы Байылдыр ауылына тікелей қатысты болып отыр. Енді қазіргі уақытта Қазақстанда еліміздің түкпір-түкпірінде орналасқан ауыл аймақтарға жағдай жасау өте жақсы қолға алынған. Ал енді Байылдыр ауылында жыл басынан бері жыл соңына дейін нақты қандай жұмыстар атқарылады, осы тұрғысында кең ақпарат беретін боламыз. Сондықтан басқарнаға ауысыңыздар, бізбен бірге болыңыздар. Сонымен Кентау қаласы Байылдыр ауылында қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Алдымен осы сұраққа жауап іздейтін боламыз. Енді студияға қадірлі қонағымыз келіп жайғасты. Таныстырып өтейін. Кентау қаласы Байылдыр ауыл әкімі Әбубәкір Қалдыбек мырза бүгін бізде қонақта. Әбубәкір мырза, ассаламу алейкум. Уалейкум ассалам. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Енді біз Кентау қаласы Байылдыр ауылы туралы кейіннен ақпарат білгіміз келіп отыр. Толыққанды көрермен де, тыңдарман да жақсы білсін. Жалпы тарихына тоқталып өтсек, бүгін таңда неше тұрғын тұрады, осы тұрғысында кейіннен ақпарат айтып берсеңіз. Рахмет. Мынау енді өздеріңізге белгілі, Байылдыр ауылы Түркістан облысы Кентау қаласының аумағында, Кентау қаласынан 7 шақырым қашықтықта орналасқан, жалпы Кентау қаласына қарасты ауыл болып саналады. Байылдыр ауылының іргетасы 1949 жылы қаланған. Ол алғашқыда ауылдың атауы Үлкен Кеңқол болып аталған, кейін Кіші Кеңқол деп аталған. Ол кезде жаңа Үңгілтайдан Кентауға дейін жағалай орналасқан қыстақтар құрылған. Сосын бертін келе Байылдыр деген атауға ие болған. Енді жалпы Байылдыр атауы бұл бай елдер деген мағынаны білдіреді. Сол себептен сол Байылдыр деген атауға ие болған. Ал енді мынау енді Байылдыр ауылында халық саны 1621 адам тұрады, 308 үй бар, 11 көше бар, 3 мүйіс бар, сосын жаңағы өзімізде бір балабақша, бір мектеп, сосын жаңағы ФАП дейміз, фельдшерлік акушерлік пункт, сосын жаңағы спорт кешеніміз жұмыс жасайды. Жалпы Байылдырдың тарихы несі осындай. Жақсы, енді жыл басынан бері, дәлірек айтқанда 2020 жылдың, мен 2021 жылдың аралығында, енді жыл соңын аяқталып келеді ғой, осы аралықтың ішінде ауыл тұрғындары үшін қандай игі бастамалар, қандай жұмыстар жүзеге асты? Жалпы, мен өзім 2020 жылдың бірінші шілдесінде Байылдыр ауыл әкімі болып сайландым. Жалпы 2020 жылдың басында Байылдыр ауылында Мәметова көшесіне асфальт төселді, Чехов көшесіне жағы тротуар дейміз жаяу жүргіншілер жол төселді, сосын Кутузов көшесіне асфальт төселді 2020 жылы. Одан бері қарай біз енді мынау биыл 2021 жылда бірталай болса ауыл тұрғындарымен әкім болып барған кезде ауылдың тұрғындары маған жаңағы ауыл тұрғындарымен қоғамдастықпен кездесу барысында бірқатар мәселелерді көтерген. Сол мәселелердің бәрін жаңағы сосын ауылдың жастары келіп маған біраз мәселелер көтеріп жазбаша қалдырған, соның барлығын мен жинақтап арнайы іс-шара жоспарын жасап қала әкімінің үш орынбасарымен келісіп қала әкімімен бекітіліп тиісті бөлімдерге жаңағы жұмыс жасау үшін жолданған болатын. Енді қазір сол бойынша да біраз жұмыстар атқарылды. Енді ол жерде көтерілген мәселелердің бірі жаңағы Кентау Байылдыр тас жолына ақ жолақты разметка дейміз, ақ жолақты сызық сызу, сосын Кентау Байылдыр бағытындағы жолға жаңағы қауіпті бұрылыстарына жаңағы қауіпсіз арқандарын қою мәселелері көтерілген, соның барлығы қазір бүгінгі таңда орындалып жатыр. Енді қалғанды мәселелер бар, орындалатын, оны алдағы уақытта қар бөлінген қаражатқа байланысты кезең-кезеңмен атқарамыз ба деген жоспарымыз бар. Жақсы, енді жаңа өзіңіз айттыңыз ғой, жолдың мәселесін және мынау балабақша, мәдениет үйі тұрғысында аз кем ақпарат айттыңыз, дей тұрғанмен толыққанды сұрағым келіп отыр. Жалпы мынау ең бастысы ауыл аймақтағы ең негізгісі ол жаңа өзіңіз атап өткендей жол мәселесі, одан кейін ауыз су мәселесі.
Ал енді біздің дәл осы Байылдыр ауылының тұрғындары қаншалықты толыққанды ауыз сумен, таза ауыз сумен қамтамасыз етіп отыр. Сонымен қатар енді мынау біздің әлеуметтік нысандарды айтып жатырмыз. Оның ішінде біз балабақшалар бар, кітапхана бар, әкімшілік сияқты олардың ғимараттарын жаңарту немесе орнын ауыстыру деген сияқты қандай нақты жобаларыңыз бар, немесе ол жобалардың жүзеге асыру барысы? Так, бізде Байылдыр ауылында 24 сағат тұрақты ауыз су беріледі. Оны біздің жаңағы Ащысай су мемлекеттік коммуналдық кәсіпорнымыз, ол жаңағы ауыз суды тұрғындарға тұрақты 24 сағат жеткізіп беруде. Бізде қазір енді мынау ауыз су мәселесінен ешқандай проблема жоқ. Бірақ енді жаз мезгілінде жаңағы 1-2 ай жаңағы анау жоғарғы жақта орналасқан, қырғы беткейде орналасқан бір 10-15 үйлерге кішкене жаңағы жетіспеушілік орын алды. Өйткені жаз мезгілінде өздеріңіз білесіздер, мына суды тұрғындар көп тұтынады, көп мөлшерде пайдаланады. Сол себептен сондай мәселелер орын алды. Бірақ біз дер кезінде оны сол Ащысай мемлекеттік мекемесінің қызметкерлерімен дер кезінде оны шешіп отырдық. Жалпы жаңағы бізде жаңағы айтып өттім, спорт кешеніміз бар, жаңағы балабақшамыз бар, 65 орындық ол балабақшада қазір бүгінгі таңда тұрақты жұмыс жасап жатыр. Ешқандай жаңағы балалардың кезекке қою мәселесі жоқ, бәрі қамтылған. Мектебімізде бар, Сұлтанбек Қожанов атындағы, ол да жаңағы оқушыларға тәлім тәрбие беріп жатыр. Сосын жаңағы спорт кешені деп атап өттім. Спорт кешені бізде ғана Бекзат Саттарханов атындағы балалар және жасөспірімдер спорт мектебіне қарасты мектеп. Спорт кешені ол жерде жастар кешкі мезгілде жаңағы аптасына 3 рет, қазір біз рұқсат алып бердік, аптасына 3 рет жаңағы шахмат ойнайды, сосын жаңағы күрес бар, сосын жаңағы бокс бар. Сондай мәселелермен жаңағы аптасына 3 рет келіп, жаңағы өздері спортпен шұғылданып кетеді ауылдың жастары. Сонымен қатар бізде жаңағы өткенде ауылдың жастары маған жаңағы қаладағы Бекзат Саттарханов спорт мектебінен аптасына 1 рет, 1-2 сағат футбол ойнайтын уақыт алып беріңіз дегенсің, мен жаңағы спорт мектебінің директорымен сөйлесіп, әр жексенбі күні сағат 8-ден 10-ға дейін жаңағы 2 сағат ауылдың жастары сол спорт мектебіне барып футбол ойнау мәселесінде біз кездестіріп бердік. Бүгінгі таңда бұл мәселеде қазір балдар спортпен шұғылданып жұмыс жасап жатыр. Бізде енді жаңағы асфальт деп жатсыз, асфальт бізде Байылдыр ауылында 99% жолдың бәрі асфальттанған деп айтуға болады. Бізде енді ішкі орамды жолдардың барлығы бізде асфальттанған. Бізде енді қазір қалып отырған тек қана жаңағы пирург дейміз, үш мүйісіміз бар, сол мүйістерді ғана асфальттау мәселесі қалып тұр, қалғанның бәрі бізде жаңағы толық асфальттаған. Оның мен жаңағы асфальт әкім болып келгеннен кейінгі атқарылған жұмыстар ма, әлде оған дейін де атқарылған? Сосын 2020 жылда жаңа айтып өттім, Мәметова көшемізді асфальттадық, Кутузов деген көшеміз бар, оны асфальттадық, Чехов деген көшемізге тротуар салдық. Енді осы ауыл аймақтарда біз асфальтты салмайды емес, салып жатамыз, бірақ оның кейінен бір жыл өткеннен кейін мынау сапасы сын көтермейтін сәттер болады. Енді сіздер қабылдау сәтінде толыққанды мынау заңдыққа сәйкес, ережеге сәйкес қабылдаған шығарсыздар, иә? Мердігерлер толыққанды өз қызметін атқарғанша. Біз жаңағы оны ауылдан жаңағы қоғамдастық бар, ауылдың тұрғындары бар, солардан арнайы комиссия құрып жаңағы асфальттың бәрін жаңағы мерзімде атқарып болғаннан кейін сол қоғамдастықпен ауыл тұрғындарымен комиссия құрып оны тексеріп солармен бірлесіп қабылдап алдық. Бүгінгі таңда ол асфальттан қазір ешқандай не келіп тұрған жоқ, например, тұрғындарда ешқандай не жалоб жасап жатқан жоқ. Бәрі енді мен жаңа айтып өткенім жаңағы пирург деп жатқаным, пирург мәселесінде біз асфальттауға біз сметалық құжаттама әзірленіп, мен 2021 жылдың бюджетіне енгізген болатынмыз оны асфальтты. Бірақ енді өкінішке орай 2021-де қаражат қаралмады, енді 2022-ге енді ауыл ел бесігі бағдарламасымен, болмаса жол картасы, жұмыспен қамту жол картасы бағдарламасымен енді қарап сол мәселені де қолға аламыз ба деген жоспарымыз бар. Енді қаражат қаралған жағдай болса, ол да толық асфальттеледі. Сосын жаңағы бізде 11 көше бар, 11 көшенің барлығы біз мына уличное освещение дейміз, түнгі көше жарықтандырумен толық қамтылған. Барлық көшелерді жарықтандырған. Былтыр 2020 жылы Аманқұлдатқа көшесінен сосын мынау Чехов көшесін ол жарықтандыру жұмыстары жүргізіліп, біз бүгінгі таңда барлық көшеміз, 11 көшемізді қазір толық жарықтандырылған. Мынау газ кіргізу мәселесі қалай болып жатыр? Газ кіргізу мәселесі, ол мен жаңағы ауылға әкім болып келгенімде сол тұрғындардың ең басты көтерген мәселелерінің бірі осы газ мәселесі болатын. Мен енді ол газ мәселесінде сол кезде жаңағы тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлім басшысы, ол кезде жаңағы Брасил Обы Асхат деген ініміз болатын, соған мен арнайы хат жазып оның жауабын алғам. Ол кезде жауап берген кезде осы 2021-2022 жылдары Байылдыр ауылына газ тарту жұмыстары қолға алынатын болады деген мәселені маған жауап берген хаты бар менде официально. Енді құдай қаласа енді ауылда дәл қазір толыққанды газдандырылмаған, иә? Жоқ, ауыл енді толыққанды, бірақ жобада бар, жобада жоспарда бар. Енді құдай қаласа ендігі жылы 2022 жылы ауылға уже газ тарту жұмыстары жүргізіледі.
деген жоспар бар. Мәдениет үйі туралы не айтасыз ауылдағы? Бізде мәдениет үйі бар. Мәдениет үйіміз жұмыс жасап жатыр. Ол жаңағы тұрғындарға қызмет көрсетуде. Мәдениет үйінде жаңағы іс-шараларды басқа да іс-шараларымызды өткізіп отырамыз. Сосын жаңағы кездесулер, ауыл тұрғындарымен кездесулер сол мәдениет үйінде өтіп отырады. Сосын жаңағы мынау арнайы іс-шараларымызды мәдениет үйімен бірлесіп сорды өткізіп отырамыз. Енді жаңа жақсы айтып жатсыз ғой, негізі қарап отырсам, ауылдағы жастардың белсенділігі өте жоғары сияқты. Ал енді дәл осы жастардың уақытын бос жібермеу үшін тағы да бірден бір дүние ол жаңағы әлеуметтік нысан, мына кітапхана. Жалпы қазіргі уақытта жеке дара өзінің кітапханасы бар ма ауылда, әлде мынау мектептің шаралық кітапхана ма? Бізде бар, бізде қалада орталықтандырған кітапхананың бізде филиалы бар, бөлімшесі бар. Ол жаңағы әкімдіктің ғимаратының бір бұрышында орналасқан. Ол жерге жаңағы күнделікті кітапхана жұмысын жасайды. Жаңағы оқырмандарымыз қажетті кітаптарын келіп оқып, керек кітаптарын алып оқып қайтып әкеп өткізіп береді. Ол жаңағы бізде тұрақты кітапханамыз жұмыс жасап жатыр. Жақсы, енді Әбубәкір мырза, мынау тағы да сауалым, ауыл тұрғындарының мына әл-ауқаты, сонымен қатар қазіргі айналысатын негізгі кәсіп көзін сұрағым келіп отыр. Енді ауылда барлық тұрғын жекедара өзінің бір жұмысы болғанымен өзінің негізгі бір кәсіптері болатындығы сөзсіз, иә? Жалпы көбінесе дерлік негізгі кәсіп көзі қандай? Бізде Байылдыр ауылы өздеріңізге белгілі таулы аймақ жатады. Таулы аймақ болғандықтан қазір тұрғындардың көбісі жаңағы мал шаруашылығымен айналысады. Бізде жаңағы ар жағында Бұрышқан деген жеріміз бар, Үңгілсай деген жеріміз. Сол жерде жаңағы тұрғындарымыз сол мал ұстап, малмен айналысады. Енді бізде қазір мына мал бордақылауға, мал басын көбейтуге жеңілдетілген несиелер, субсидиялар, несиелер беріліп жатыр. Соны ауылдың тұрғындары, бір жарым ауылдың тұрғындары, қажет еткен тұрғындары пайдаланып, оның мал басын көбейту жұмыстарын жүргізіп жатыр. Содан кейін жаңағы үй іргелік жерлеріне жаңағы 10 соттық біреуде, 6 соттықты біреуде, 8 соттық сол жерлерге жаңағы азынаулық өнімдерін егіп, жаңағы огурцы дейміз, помидор дейміз, басқа өнімдерін алып сонымен айналысады. Ал негізгі ауылдың жаңағы табыс көзі, негізгі кәсібі енді ауыл мал шаруашылығы. Мал шаруашылығы. Енді өткенде тұрғындардың келіп маған біраз ұсыныс айтқан болатын, сол жаңағы мал дәрілеу, жаңағы мал ұрықтандыру мәселесі біздің ауылда осы күнге дейін жаңағы шешілмеген деген. Мен енді өткенде ол мәселені ауылдың тұрғындарымен бірлесіп жаңағы орнын белгілеп, сол жерге жаңағы мал ұрықтандыру, малды дәрілеу мәселесін шешіп жатырмыз. Қазір соның жан жағын қоршап, сол жерге жаңағы ірі қара малдарды, сиырларды кіргізіп, жаңағы дәрілеп, қолдан ұрықтандыру мәселесін, соған қазір біз тұрғындармен оны барып көріп, орын белгілеп, бүгінгі таңда соны қоршау жұмыстары жүргізіліп жатыр. Осы айдың несіне дейін ол мәселені құдай қаласа шешеміз деген ойымыз бар. Сонда ол да жаңағы тұрғындарға малдарына жаңағы көбейтуге, қолдан ұрықтандыру көбейтуге қолайлы болады. Сол себепті оны біз бүгінгі таңда ол бағытта жұмыс жасап жатырмыз. Енді ауыл аймақтың төңірегінде мынау әлеуметі әлсіз топ деп жатамыз ғой, сондай отбасылар бар ма? Бар болса, оған үкімет тарапынан немесе ауыл тұрғындарының көмегі, я болмаса ауылдан шыққан кәсіпкерлердің көмегі тұрғысында мынау қайырымдылық іс туралы қандай жұмыстар, игі бастамалар бар? Ол енді бізде Байылдыр ауылында үш отбасы атаулы әлеуметтік көмек алады. Бұрын 6 алды, 7-8, 9 болды, қазір бүгінгі таңда азайып, қазір үш отбасы атаулы әлеуметтік көмек алады. Енді ол үш отбасы мемлекет тарапынан, үш отбасыға жаңа атаулы әлеуметтік көмек алатын үш отбасыға мемлекет тарапынан тиісті жәрдемақылары төленеді. Онымен қоймай, біз енді мынау аз қамтамасыз еткен отбасылар, жаңағы атаулы әлеуметтік көмек алатын отбасыларда біз әкімдік тарапынан назардан тыс қалған емес. Оны жаңағы мерекелік кездерде, мынау жаңа жыл мерекелерінде, 8-ші наурыз мерекелерінде, осындай айтулы мерекелер кезінде біз оны жаңағы үйлеріне барып арнайы құттықтап, қолымыздан келгенше сый сияпатымыз жасаймыз. Сосын жаңағы мерекелік іс-шаралар клубқа шақырып, сол жерде жаңағы сый сияпатымыз жасап, өзіміздің жаңағы құттықтауларымызды білдіріп, оларға жаңағы постоянно көңіл бөліп отырамыз. Ол біздің назардан тыс қалған емес. Жалпы бізде жаңағы үш отбасы ғана атаулы әлеуметтік көмек алатын. Енді мынау бірлік бар жерде тірлік бар дейді. Әрине, ауылдағы ең керектісі ол бірлік. Бірлік бар жерде жаңағы сіздің бастамаларыңызға да тұрғындар қолдау білдіріп жатса, игі бастамалар жүзеге асуына өзінің септігін тигізеді. Енді сұрағым келіп отқаны, мына ауылдағы ауыл ақсақалдары, қариялармен, мынау ауылдың әр өзінің биі болады. Осы үлкен азаматтармен, үлкен кісілермен байланыстарыңыз қандай? Енді түйіні қиын бір мәселені солар арқылы бірігіп отырып шешу мәселесі толыққанды қарастырылған шығар. Бізде Байылдыр ауылында қоғамдастық мүшелері бар. Ол сол ауыл тұрғындарынан құралған. Оны жаңағы мен әкім болып барған кезде
ауылдың тұрғындары маған ұсыныспен өздері жазып кірген болатын. Осы қоғамдастық мүшесінің қазір өзі мерзімі 4 жылға сайланады. Заңда, қоғамдастық туралы заңда сол мерзім өтуіне байланысты қайтадан қоғамдастық кеңесінің мүшелерін сайлау туралы ұсыныс айтқаннан кейін біз ол ауылдың тұрғындарын бәрін клубқа жинап сол жерде қоғамдастық кеңес мүшелерін сайлаған болатынбыз. Ол енді біз қазір 8 адамнан құралған. Ол кісілердің бәрін сол ауылдың тұрғындары өздері сайлаған. Бізде, например, мынау ауылда қандай бір іс-шаралар, например, бір атқарылатын жұмыстар. Кеше жаңа айтып отырмын, бізде жаңа Кутузов, Чехов, Володарский деген көшелеріміз бар. Новостройка деген, например, соларға қазақша атау беру туралы қоғамдастықпен. Осыны сұрағым келіп отқан еді. Қоғамдастықпен жиналып, соны жаңа хаттамасын түзіп, қазақландыру. Қазақ аттар беру, соны жаңа біз аномастик комиссиясынан өткізіп қойдық, например. Осындай жұмыстар, сосын жаңа атқарылатын қандай жұмыстар бар, оны жаңа ауылдың тұрғындарымен кездесіп, қоғамдастық арқылы жаңағы талқылап, сол бойынша біз тиісті жұмыстар атқарып отырамыз. Кеше мен 3-ші желтоқсан күні кездестім, ауыл тұрғындарымен кездесіп, жаңағы 2021 жылдың бүгінгі таңғы атқарылған жұмыстар жөнінде есеп бердім. Сосын жаңа алдағы уақытқа мына бюджеттік өтінімдер, ендігі жылға атқарылатын жұмыстар жөнінде бюджеттік өтінімдер бергені туралы оларға баяндап бердім. Сол сияқты ауыл тұрғындарымен кездесу арқылы ауылда қандай мәселелер шешімін табатын мәселелерді сол кездесу арқылы, қоғамдастық арқылы оны біліп отырамыз. Бізде осы уақытқа дейін жаңағы мен сөзімді басында айтып өттім ғой, осы уақытқа дейін бізде шешімге келе жатқан тағы бір мәселеміз бар, жаңағы ғана газель мәселесі. Газель болғанда жаңағы қоғамдық көліктің Кентау мен Байылдыр бағытына қатынайтын қоғамдық көлік мәселесі. Бүгінгі таңда мемлекет тарапынан субсидияланып, қазір ол тұрақты жүріп жатыр. Ол мәселеде кешегі күнге дейін күрделі мәселенің бірі болып келген, уақытылы жүрмейді. Жаңағы кейде қоғамдық көлік болмай қалады, екі араға қатынас үзіліп қалады. Сол себептен қазір міне жылдың басынан бері, осы 2021 жылдың басынан бері міне 12 ай болды. Қазір ешқандай екі жаңа қоғамдық көлік алып, мердігер сөйтіп екі жаңағы ортаға қатынап жатыр. Қоғамдық көлік мәселесінде қазір ешқандай проблема жоқ. Иә, бұның барлығы айналып келген уақытта халықтың жағдайын, тұрмыс жағдайын жақсарту ғой. Енді жаңа аномастикалық мәселені айттық қой, көше атауларын, иә. Енді көше атауларын қазақландыру ол басты мәселе болып отыр. Енді ол кімнің атына берілу мүмкін деген сауал қойылуы мүмкін. Ол енді кімнің тарапынан шешілуі мүмкін? Әлде мынау тұрғындардың ұсынысы бола ма? Әлде мынау аудан жақтан негізгі сала мамандары дәл осы атқа ат беріледі деген сияқты өздерінің ұсыныстары болады ма? Мәселе қалай шешілуі мүмкін? Ол енді біз осы ауылдың тұрғындары біраздан бері біздегі мынау орысша атау көшелерді қазақшаға ауыстыру мәселесінен біраздан бері көтеріліп келе жатқан мәселе. Біз өткенде оны жаңағы қоғамдастықпен осыны талқыладық. Бір ай бұрын біз анау мәдениет бөлімімен, мәдениет және тілдерді дамыту бөлімімен жаңағы біргелікті хабарласып жұмыс жасағанбыз. Ол кісілердің бізге айтқан, бір ай бұрын газетке жариялауымыз керек. Сосын бір ай бұрын газетке жарияладық. Бір ай өткеннен кейін қоғамдық кеңес мүшелерінің бәрін жинадық. Сөйтіп сол жерде хаттама түсіп, тиісті құжаттардың бәрін аномастика комиссиясына өткіздік. Енді бұрын өздеріңіз білесіздер, енді жаңағы көшенің атын көкесіне беру, жаңағы несінің атын ағасына беру, сондай мәселелер уақытында болды. Қазір ол мәселелердің бәрі тоқтатылған. Енді қазір жер су аттарын беру мәселесі былтырлар алдыңғы жылдары көтерілді. Енді биыл бізге жаңағы анау көшелерді атау берген кезде алаш ардақтыларын ардақтау мақсатында деп бізге мәдениет бөлімінен арнайы тізім берді. Осының арасынан өздеріңіз таңдап қоғамдастығымен ауылды тұрғындармен ақылдасып қай көшеге қандай ат бересіздер. Сол себептен біз сол қоғамдастығын, например, Володарский көшесіне Кеңесары, Чехов көшесі, например, жаңа мектептің көшесі болғаннан кейін Ахмет Байтұрсынов көшесі, сол сияқты біз көшені жаңағы бәрін хаттамаға түсіп оны аномастика комиссиясына өткіздік. Сондай мәселелердің бәрін біз осы қоғамдастықпен ақылдасып бірлесіп жұмыс жасап шешіп отырамыз ауыл мәселесін. Енді мынау ауылдағы тағы да бір өзекті мәселе мынау байланыс құралдарының нашарлығы, я болмаса әлеуметтік жүйенің мынау ең бір мәселе болғандығы. Былтырғы жылы пандемия уақытында балдардың онлайн кезінде көп байқадық. Қазақстанның, ол біз оның ішінде Түркістан облысының түкпір-түкпірінде дәл осы әлеуметтік желі байланыс телефондарының өте нашарлы екендігін мынау тұрғындар өздерінің назын білдіріп жатты. Ал енді дәл осы сіздердің ауылдарыңызда әлеуметтік желі, я болмаса мынау байланыс құралдарының жақсы жұмыс істеуі, сапалы жұмыс істеуі тұрғысында не айтасыз? Бізде бүгінгі таңда әлеуметтік желі дейміз, байланыс дейміз, бүгінгі таңда жақсы жұмыс жасап жатыр. Бізде қазір ешқандай байланыс әлеуметтік желіден, байланыс құралдарынан ешқандай мәселе жоқ. Бізде жаңағы Актив, Билайн, Алтел дейміз, Теле2 дейміз, осының барлығы толықтай қамтамасыз етілген. Жақсы жолға қойылған. Жақсы жолға қойылған, ешқандай байланыстан ешқандай бізде мәселе жоқ. Жақсы. Енді Әбубәкір мырза, тағы да сұрағым келіп отқаны, мынау өзіңіз білесіз, біздің мынау 2021 жылы Қазақстан бойынша тағы да бір тың жаңалық бастамасы ол ауыл әкімдерін сайлау болатын, иә.
Бұл енді үлкен бір жаңалық болды, өйткені тұрғындар өзінің қалаған әкімін сайлай алады, сондай мүмкіндік берді. Бірақ енді сіз әлі мерзіміңіз бар екен, жалпы дәл осындай бастамаға, бағытқа өзіңіздің көзқарасыңыз қандай? Жалпы биыл 2021 жылдан бастап ауыл әкімдерінің жаңағы өзіңіз айтқандай мерзімі жеткен ауыл әкімдерінің сайлауы өтті. Бұл енді жақсы бастама, оны қолдаймыз. Себебі осы күнге дейін бұрын алдыңғы уақыттарда жаңа ауыл әкімдерін аудан қала әкімдері тағайындап келеген болатын. Одан кейінгі жаңағы кейінгі жылдары мәслихат депутаттары сурет берілді де мәслихат депутаттары сайлап келді. Например, біз мәслихат депутаттары сайлады. Енді биылдан бастап уже ауыл халыққа беріп отыр сайлауды. Бұл енді өте жақсы бастама деп ойлаймыз, өйткені халық өзіне қажетті адамды өзіне керекті әкімді өздері таңдау, іскер азаматты таңдау алуға өздеріне құқық беріліп отыр. Сол себептен ол өте жақсы бастама, оны қолдаймыз. Өйткені халық өзімен тығыз байланысып жұмыс жасайтын, қолынан іс келетін адамдарды өзі таңдап өздері сайлайтын болады. Жақсы, мынау мемлекет қызметкер ретінде тағы да бір сауалым. Өзіңіз білесіз, осы жылдың 42 айының алғашқы 1-ші 42-те президент Қасым-Жомарт Тоқаев мынау Қазақстан халқына өз жолдауын білдірді. Жолдау барысында мынау әлеуметтік салаға көп көңіл бөлгендігін өзіңіз жақсы білесе, жалпы осы жолдау туралы өзіңіз не айтасыз? Жолдауға қандай қолдау білдіресіз? Жалпы президенттің жыл сайынғы жолдауы елімізге бір жаңа тың серпіліс, жаңа бастама әкеліп жататыны оны өздеріңізге белгілі. Биылғы президентіміздің жолдауында 5 бастаманы көтеріп, 5 бастаманы көтерді. Енді ол жерде өздеріңіз білесіздер, мынау енді ең төменгі жалақы 42.500 теңге болатын болса, оны жаңағы 60.000-ға дейін көтеру мәселесі. Бұл мәселеде қазір көптеген жаңағы 42.500 теңгеден 60.000 теңгеге дейін көтеру мәселесі. Бұл мәселеде жаңағы көптеген тұрғындарға қолайлы болып отыр. Одан кейінгі мынау екінші бастамасы жаңағы 2020 тағы бір бастаманы атап өтетін болсақ, мынау 2022 жылдың 1-ші қаңтарынан бастап жаңағы 20%-ға 2025 жылға дейін 20%-ға жаңағы мынау мәдени қызметкерлердің жалақысын көтеру. Бұл қызметкерлердің жалақысы жасыратын жоқ, көптен бері жаңағы не алмай келіп еді. Енді мына 2022 жылдың қаңтар айынан бастап бұл нелерді, оның ішінде например жаңағы мұрағатшылар бар, музейлер бар, жүргізушілер бар, басқа да осындай қызметкерлердің жалақысын 20%-ға арттыру мәселесі, ол жаңағы кезең-кезеңмен 2025 жылға дейін ол да жүзеге асып отыр. Осындай әлеуметтік жағдайды шешу мақсатында жолдауда біршама көптеген мәселелер айтылған. Оның бәрі осы азаматтарым үшін, елім үшін, халқым үшін тиімді деп ойлаймын. Жақсы. Мынау тағы да соңғы сауал ретінде қабылдасаңыз болады. Қазақта әкім бол, халқыңа жақын бол деген бір жақсы даналық сөз бар ғой. Енді алдағы уақыттарда тағы да қандай игі бастамалар, немесе өзіңіздің жұмыс жоспарыңызда мына мәселені ары қарай дамытуым керек, немесе жүзеге асыруым керек деген сияқты қандай мақсат жоспарыңыз бар? Жалпы мен енді мынау 2020 жылы жаңағы айтып өттім ғой, ауыл тұрғындарымен келген кезде ауылда біраз мәселелерді көтерген болатын. Ауыл соның барлығын біз жаңағы қағаз жүзінде бәрін іс-шара жасап жаңағы бюджеттік өтінімдерге бергенбіз. Енді сол 2021-2022 жылдарға сол мәселелердің бірінде мына жақта біз 10 шақты мәселені бергенбіз. Жаңа өзім айтып өттім, біз Байлдыр ауылында 3 переулогымыз бар асфальттау деп. Сол 3 мүйісті асфальттау мақсатында например 22.248.000 теңгеге біз сметалық құжаттама әзірленіп жаңағы бюджеттік өтінімге берген болатынбыз. Одан кейін мына ауыл тұрғындардың тағы көтеріп жүрген мәселесінің бірі мына Аманқұлдатқа көшесіне қашыртқы, яғни лоток орнату. Оған да 12.446.000 теңге сметалық құжаттама, оны да бюджеттік өтінімге бергенбіз. Сосын жастардың бос уақытын тиімді пайдаланатындығында стрит воркаут ойын, спорт ойын алаңшасын салу. Оған да біз мына 8.188.000 теңгеге сметалық құжаттама әзірлеп, оны да бюджеттік өтінімге ұсынған болатынбыз. Осындай көптеген мәселелер бар, мына тұрғындардың жаңағы көтерген мәселесі бойынша. Осының барлығы енді 22-ден бұның бәріне бірдей енді қаражат бөліп бірден шешіп тастау мүмкін емес. Осының арасындағы тиісті жаңағы қажетті мәселелерге қаражат бөліп енді қолға алатын болсақ, енді жылы осы бірталай мәселелер атқарылады деген ойдамын. Осының бәрі тұрғындардың өтінішімен жаңағы ұсынысымен әзірленген жоспарға сәйкес берілген бюджеттік өтінімдер. Осылардың бәрі мына жүзеге асатын болса, ауылда біршама мәселелер атқарылады деген жоспарымыз бар. Мынау байқап отырмын, жалпы Байылдыр ауылының тұрғындары да өзінің белсенділігін танытып, сізбен тығыз байланыста отырып, өздерінің ұсыныс тілектерін
білдіріп, сол тілектерін жүзеге асуына өзіңіздің ықпалыңыз жасап жатқан екенсіз. Сондықтан да бастамаңызға біз сәттілік тілейміз. Дейтұрғанның сұхбаттың соңында мынау ел тәуелсіздігінің 30 жылдығы, дәл 30 жылдықта біздің мынау айтып жатқан сіздің мәліметтеріңіз, айтып жатқан жұмыстарыңыздың барлығы сол тәуелсіздіктің арқасы деп білеміз. Ал енді сұхбат соңында сол ел тәуелсіздігінің 30 жылдығымен халықты, тұрғынды, көрермендерді құттықтасаңыз болады. Өзіңіздің түйінді қорытынды сөзіңізбен одан кейін сұхбатымызды аяқтаймыз. Құрметті қазақстандықтар, құрметті байларлықтар, мынау енді алдымызда келе жатқан 16 желтоқсан Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінің 30 жылдығы келе жатыр. Енді 30 жылда еліміз көптеген жетістіктерге жетті. Еліміз 30 жылдың ішінде қарыштап дамып келе жатыр. Оны барлықтарымыз көріп, куәбі болып отырмыз. Сондықтан мен мынау алдағы келе жатқан тәуелсіздік күнімен барша азаматтарымызды шын жүректен құттықтаймын. Әрбір шаңырақта тек қуаныш, жақсылық болсын. Тәуелсіздігіміз тұғыры бекем болсын. Көк байрағымыз көгімізде мәңгі желбіреп, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Жақсы, сізге де үлкен алғыс білдіреміз. Аттерлетіп алыстан арнайы келіп, дәл осындай жағымыз жаңалықпен бөліскеніңізге алғыс білдіреміз және алдағы жұмыстарыңызға сәттілік тілегіміз келеді. Құрметті телекөрермен, бүгін бізде қонақта болған Кентау қаласы Байылдыр ауыл әкімі Әбубәкір Қалдыбек мырза болатын. Осымен бүгінгі бағдарламамызды аяқтаймыз. Келесі эфирде жолыққанша аман сау болыңыздар.